Саламатсыздар ма? Бүгінгі лекциямыздың тақырыбы – ұлттық экономика және оның даму серпіні. Саламатсыздар ма? Бүгінгі лекциямыздың тақырыбы – ұлттық экономика және оның даму серпіні. Жалпы ұлттық экономика кез келген экономиканың ішіндегі басты бөлімдердің бірі болып табылады. Оның ішінде ұлттық экономика қандай сұрақтарды қарастырады деген сұраққа келетін болсақ, ол қазіргі экономикада болып жатқан түрлі экономикалық процестер мен құбылыстарды, және де аталған экономикалық күрделі өзгерістерді реттеу және басқару мақсатында жасалатын экономикалық саясат мәселелерін қарастырады. Макроэкономикалық үдерістер бүгінгі күні қандай да бір ұлттық экономиканың дамуының, жетістіктерге жетуінің және дағдарысқа ұшырауының аса маңызды көрсеткіші ретінде саналады. Жалпы ұлттық экономика кез келген экономиканың ішіндегі басты бөлімдердің бірі болып табылады. Оның ішінде ұлттық экономика қандай сұрақтарды қарастырады деген сұраққа келетін болсақ, ол қазіргі экономикада болып жатқан түрлі экономикалық процестер мен құбылыстарды, және де аталған экономикалық күрделі өзгерістерді реттеу және басқару мақсатында жасалатын экономикалық саясат мәселелерін қарастырады. Макроэкономикалық үдерістер бүгінгі күні қандай да бір ұлттық экономиканың дамуының, жетістіктерге жетуінің және дағдарысқа ұшырауының аса маңызды көрсеткіші ретінде саналады. Ұлттық экономиканы экономикалық теорияда макроэкономика ғылымы зерттейді. Макроэкономика өзі негізгі мәселелерді зерттейді. Атап айтатын болсақ, бұл экономикалық өсу, толық жұмыс бастылық, экономикалық тиімділік, бағалар деңгейінің тұрақтылығы, табыстарды бөлу және әлеуметтік әділеттілік, елдің сауда балансы және де қоршаған ортаны қорғау болып табылады. Ұлттық экономиканы экономикалық теорияда макроэкономика ғылымы зерттейді. Макроэкономика өзі негізгі мәселелерді зерттейді. Атап айтатын болсақ, бұл экономикалық өсу, толық жұмыс бастылық, экономикалық тиімділік, бағалар деңгейінің тұрақтылығы, табыстарды бөлу және әлеуметтік әділеттілік, елдің сауда балансы және де қоршаған ортаны қорғау болып табылады. Макроэкономикадағы зерттейтін негізгі мәселелерді қарастыру үшін және де оны зерттеу үшін бізге макроэкономикалық талдау құралдарын қарастыру қажет болады. Макроэкономикалық талдау деп отырғанымыз, бұл бір немесе бірнеше мақсаттардың орындалуын көздейтін және макроэкономикалық мәселелерді шешуге атсалысатын мемлекеттің экономикалық саясатының кешенді іс-шаралар жиынтығы болып табылады. Макроэкономикадағы зерттейтін негізгі мәселелерді қарастыру үшін және де оны зерттеу үшін бізге макроэкономикалық талдау құралдарын қарастыру қажет болады. Макроэкономикалық талдау деп отырғанымыз, бұл бір немесе бірнеше мақсаттардың орындалуын көздейтін және макроэкономикалық мәселелерді шешуге атсалысатын мемлекеттің экономикалық саясатының кешенді іс-шаралар жиынтығы болып табылады. Әрине, макроэкономикалық талдауды жүргізу үшін бізге құралдар қажет болады. Атап айтқанда, экономикалық саясаттар. Елдің экономикасында мынадай төрт түрлі макроэкономикалық саясат қолданылады. Біріншіден, бұл бюджет салық саясаты. Бюджет салық саясатының екінші атауы фискалдық саясат деп аталады. Және де ол мемлекеттің салық салу және мемлекеттік шығындар арқылы экономикаға әсер ету шараларын білдіреді. Елдің экономикалық саясатының маңызды бағыттарының бірі ақша-несие немесе монетарлық саясат. Ақша-несие саясаты елдегі ақша-несие және банк жүйелері жолымен экономикаға әсер ету құралдары мен жолдарының жиынтығын білдіреді. Және де үшінші маңызды саясаттың бірі бұл әлеуметтік саясат болып табылады. Өздеріңіз білесіздер, кез келген елдің экономикасы
халықтың дамуы, құрылымының, сапасының жақсаруымен белгіленеді. Ал халық санын және сапасын арттыру үшін, әрине, сол елдегі халықтың әлеуметтік жағдайын жасау қажет болады. Әлеуметтік саясат деп отырғанымыз, бұл ел азаматтарының әлеуметтік жағдайларын қорғау және қоғамның әлеуметтік тұрақтылығын қамтамасыз етуге бағытталған макроэкономикалық реттеудің маңызды бір бағыты болып табылады. Және де төртінші бір үлкен макроэкономикалық саясат, бұл сыртқы экономикалық саясат. Әрине, өздеріңіз білесіздер, қазіргі жаһандану, әлемнің ғаламдануы жағдайында кез келген ел сыртқы әлеммен байланысқа түспей, өздігінше оқшауланып өмір сүре алмайды. Себебі әрбір ел өзін толық 100% қажетті қызметтер мен тауарлармен қамтамасыз ете алмайды. Болмаса өзінің экономикасын дамыту үшін басқа елдермен экономикалық сауда қарым-қатынастарын жасауға мәжбүр болады. Сыртқы экономикалық саясат деп отырғанымыз, бұл мемлекеттің ашық экономика жағдайында халықаралық сауда қатынастарына араласа отырып, ұлттық экономиканың өсуі мен тиімділігін арттыру, халықтың өмір сүру деңгейін жақсарту мақсатында таза экспортты реттеуге араласуы болып табылады. Әрине, макроэкономикалық талдауды жүргізу үшін бізге құралдар қажет болады. Атап айтқанда, экономикалық саясаттар. Елдің экономикасында мынадай төрт түрлі макроэкономикалық саясат қолданылады. Біріншіден бұл бюджет салық саясаты. Бюджет салық саясатының екінші атауы фискалдық саясат деп аталады. Және де ол мемлекеттің салық салу және мемлекеттік шығындар арқылы экономикаға әсер ету шараларын білдіреді. Елдің экономикалық саясатының маңызды бағыттарының бірі ақша несие немесе монетарлық саясат. Ақша несие саясаты елдегі ақша несие және банк жүйелері жолымен экономикаға әсер ету құралдары мен жолдарының жиынтығын білдіреді. Және де үшінші маңызды саясаттың бірі бұл әлеуметтік саясат болып табылады. Өздеріңіз білесіздер, кез келген елдің экономикасы халықтың дамуы, құрылымының, сапасының жақсаруымен белгіленеді. Ал халық санын және сапасын арттыру үшін, әрине, сол елдегі халықтың әлеуметтік жағдайын жасау қажет болады. Әлеуметтік саясат деп отырғанымыз, бұл ел азаматтарының әлеуметтік жағдайларын қорғау және қоғамның әлеуметтік тұрақтылығын қамтамасыз етуге бағытталған макроэкономикалық реттеудің маңызды бір бағыты болып табылады. Және де төртінші бір үлкен макроэкономикалық саясат, бұл сыртқы экономикалық саясат. Әрине, өздеріңіз білесіздер, қазіргі жаһандану, әлемнің ғаламдануы жағдайында кез келген ел сыртқы әлеммен байланысқа түспей, өздігінше оқшауланып өмір сүре алмайды. Себебі әрбір ел өзін толық 100% қажетті қызметтер мен тауарлармен қамтамасыз ете алмайды. Болмаса өзінің экономикасын дамыту үшін басқа елдермен экономикалық сауда қарым-қатынастарын жасауға мәжбүр болады. Сыртқы экономикалық саясат деп отырғанымыз, бұл мемлекеттің ашық экономика жағдайында халықаралық сауда қатынастарына араласа отырып, ұлттық экономиканың өсуі мен тиімділігін арттыру, халықтың өмір сүру деңгейін жақсарту мақсатында таза экспортты реттеуге араласуы болып табылады. Кез келген ұлттық экономикада және макроэкономикада басты көрсеткіштердің бірі бұл жиынтық ішкі өнім деп аталады. Көптеген баспасөз беттерінде, жалпы экономикалық әдебиеттерде, ғаламтор желілерінде жиынтық ішкі өнімді кейде жалпы ішкі өнім деп те атап жатады. Бұл екеуі бір түсінікті білдіреді. Жиынтық ішкі өнім дегеніміз не? Бұл бір жыл ішінде белгілі бір елдің аумағында өндірілген дайын тауарлар мен қызметтердің ақшалай құны болып табылады. Кез келген ұлттық экономикада және макроэкономикада басты көрсеткіштердің бірі бұл жиынтық ішкі өнім деп аталады. Көптеген баспасөз беттерінде, жалпы экономикалық әдебиеттерде, ғаламтор желілерінде жиынтық ішкі өнімді кейде жалпы ішкі өнім деп те атап жатады. Бұл екеуі бір түсінікті білдіреді. Жиынтық ішкі өнім дегеніміз не? Бұл бір жыл ішінде белгілі бір елдің аумағында өндірілген
дайын товарлар мен қызметтердің ақшалай құны болып табылады. Келесі слайдтан біз Қазақстанның 2019 жылғы жалпы ішкі өнім өндірудегі көрсеткіштерін бақылай аламыз. Слайдқа назар аударатын болсақ, 2017 жылдан 2024 жылға дейінгі деректер берілген. Әрине, 2019 жылға дейінгі деректер бұл болып кеткен нақты деректер, себебі бұл өткен жылдар. Ал 2020-2024 жылдарға арналған деректер бұл экономикалық мекемелердің, агенттіктер мен департаменттердің экономикалық болжамы болып табылады. Назар аударайық. 2019 жылы жалпы ішкі өнім Қазақстанда 170 миллиард ақш доллары көлемінде өндірілді. Бұл әлемдік жалпы ішкі өнімнің 0,8% құрайды. Яғни Қазақстан әлемдік жалпы ішкі өнім өндірісіндегі үлесі осы пайызды құрайды деген сөз. 2019 жылы Қазақстанда 18 миллион 600 мың адам болды. Және де өндірілген жалпы ішкі өнімді осы адамдарға, яғни жан басына шақсақ, бұл 9139 ақш долларын құрады деп айта аламыз. Бұл не деген сөз? 9139 мың ақш доллар деп отырғанымыз, бұл көрсеткіш неғұрлым жоғары болған сайын, сол елдің экономикалық даму деңгейі де жоғары деген сөзді білдіреді. Жалпы ішкі өнімнің өсу қарқыны Қазақстанда 2019 жылы 3,8% құрады. Инфляция деңгейі 5,7% болса, жұмыссыздық деңгейі 4,9% құрады. Әрине, бұл көрсеткіштерге экономикалық тұрғыдан талдау жасайтын болсақ, бұл жалпы қалыпты деп саналады. Себебі экономикада, егер инфляция мен жұмыссыздық деңгейі жылына 10%-ға дейінгі өсімді құрайтын болса, ол жалпы рыноктық экономикаға тән құбылыс және де қалыпты процесс ретінде есептеледі. Келесі слайдтан біз Қазақстанның 2019 жылғы жалпы ішкі өнім өндірудегі көрсеткіштерін бақылай аламыз. Слайдқа назар аударатын болсақ, 2017 жылдан 2024 жылға дейінгі деректер берілген. Әрине, 2019 жылға дейінгі деректер бұл болып кеткен нақты деректер, себебі бұл өткен жылдар. Ал 2020-2024 жылдарға арналған деректер бұл экономикалық мекемелердің, агенттіктер мен департаменттердің экономикалық болжамы болып табылады. Назар аударайық. 2019 жылы жалпы ішкі өнім Қазақстанда 170 миллиард ақш доллары көлемінде өндірілді. Бұл әлемдік жалпы ішкі өнімнің 0,8% құрайды. Яғни Қазақстан әлемдік жалпы ішкі өнім өндірісіндегі үлесі осы пайызды құрайды деген сөз. 2019 жылы Қазақстанда 18 миллион 600 мың адам болды. Және де өндірілген жалпы ішкі өнімді осы адамдарға, яғни жан басына шақсақ, бұл 9139 ақш долларын құрады деп айта аламыз. Бұл не деген сөз? 9139 мың ақш доллар деп отырғанымыз, бұл көрсеткіш неғұрлым жоғары болған сайын, сол елдің экономикалық даму деңгейі де жоғары деген сөзді білдіреді. Жалпы ішкі өнімнің өсу қарқыны Қазақстанда 2019 жылы 3,8% құрады. Инфляция деңгейі 5,7% болса, жұмыссыздық деңгейі 4,9% құрады. Әрине, бұл көрсеткіштерге экономикалық тұрғыдан талдау жасайтын болсақ, бұл жалпы қалыпты деп саналады. Себебі экономикада, егер инфляция мен жұмыссыздық деңгейі жылына 10%-ға дейінгі өсімді құрайтын болса, ол жалпы рыноктық экономикаға тән құбылыс және де қалыпты процесс ретінде есептеледі. Келесі слайдта бізде Қазақстанның 2015 және 2020 жылдар аралығындағы жалпы ішкі өнімнің жылдық өсімі диаграмма түрінде берілген. Диаграммаға назар аударатын болсақ, 2015 жылы жылына Қазақстанда жалпы ішкі өнімнің өсімі 1,2% құраса, 2020 жылғы осы кездегі уақытқа дейін ол 2,8% құрап отыр. Әрине, 2015 жылмен салыстырғанда ол 2 есе өсті дегенді білдіреді өсімді. Алайда сонымен бірге
Бұл өсімге қатер қауіп төндіретін тәуекелдер бар. Ол тәуекелдердің қатарына біз сырт қорттарының әлсізденуі, елдегі банк секторының жағдайының нашарлауы және де қажетті құрылымдық бетбұрыстарды жүргізудің күрделілігі қиындығын атасақ болады. Келесі слайдта бізде Қазақстанның 2015 және 2020 жылдар аралығындағы жалпы ішкі өнімнің жылдық өсімі диаграмма түрінде берілген. Диаграммаға назар аударатын болсақ, 2015 жылы жылына Қазақстанда жалпы ішкі өнімнің өсімі 1,2% құраса, 2020 жылғы осы кездегі уақытқа дейін ол 2,8% құрап отыр. Әрине, 2015 жылмен салыстырғанда ол 2 есе өсті дегенді білдіреді өсімді. Алайда сонымен бірге бұл өсімге қатер қауіп төндіретін тәуекелдер бар. Ол тәуекелдердің қатарына біз сырт қорттарының әлсізденуі, елдегі банк секторының жағдайының нашарлауы және де қажетті құрылымдық бетбұрыстарды жүргізудің күрделілігі қиындығын атасақ болады. Кез келген ұлттық экономиканың қызметінің басты бағыты бұл экономикалық өсуге қол жеткізу болып табылады. Экономикалық өсу деп отырғанымыз не? Экономикалық өсу бұл ұлттық шаруашылықтың адамдардың қажеттілігін қанағаттандыратын өнімдерді өндіру қабілеттілігі мен мүмкіндігінің ұлғаюы. Қазіргі уақытта экономикалық өсудің шешуші факторы инвестициялар болып табылады. Жалпы алғанда экономикалық өсу әлемнің барлық елдерінің ортақ мақсаты, елдің экономикалық қуатының көрсеткіші болып табылады. Кез келген ұлттық экономиканың қызметінің басты бағыты бұл экономикалық өсуге қол жеткізу болып табылады. Экономикалық өсу деп отырғанымыз не? Экономикалық өсу бұл ұлттық шаруашылықтың адамдардың қажеттілігін қанағаттандыратын өнімдерді өндіру қабілеттілігі мен мүмкіндігінің ұлғаюы. Қазіргі уақытта экономикалық өсудің шешуші факторы инвестициялар болып табылады. Жалпы алғанда экономикалық өсу әлемнің барлық елдерінің ортақ мақсаты, елдің экономикалық қуатының көрсеткіші болып табылады. Экономикалық даму көрсеткіштеріне келетін болсақ, өздеріңіз білесіздер, әлемдегі елдер дамыған және дамушы болып екі үлкен топқа бөлінеді. Осы елдердің әлемдегі қандай да бір топқа жататындығын анықтау үшін негізгі экономикалық көрсеткіштер есептеледі. Атап айтқанда, бірінші негізгі өнім түрлерінің өндірісі. Бұл азық-түлік, құрылыс саласы, техника саласы, индустриалдық сала, өндіру саласы, химия саласы, тағы да басқа салалардағы өндірілетін өнімдердің әрбір елдің өзін-өзімен қамтамасыз ете алу көрсеткішін ескереді. Екінші жан басына шаққандағы денсаулық сақтау, білім беру, ғылым, мәдениет салаларына бөлінетін қаржы дейді. Яғни бір сөзбен айтқанда әлеуметтік шығындар. Яғни егер жалпы ішкі өнімді өндірілген елдегі 100% ретінде алатын болсақ, соның неше пайызы осы аталған салаларға жұмсалады. Осы көрсеткіш ескеріледі. Және де елдегі оқушылар, студенттер саны, ауруханалар, мектептер саны. Және бұл алдындағы айтқан екінші топтағы көрсеткіштермен тығыз байланысты, яғни әлеуметтік сала объектілері мен ондағы орын саны ескеріледі, елдегі халық санына бөледі. Әрине, бұл көрсеткіш неғұрлым жоғары болған сайын, соғұрлым ол елдің экономикалық даму деңгейі жоғары болады деген сөз. Ұлттық экономикада жиынтық ұлттық өнімнен бөлек, жиынтық өңірлік өнім деген түсінік бар. Бұл республикадағы әрбір өңірдің немесе облыстың өндірген өнімін білдіреді. Диаграммаға назар аударатын болсақ, бұл жерде Қазақстандағы маңызды қалалар мен республикалық маңызы бар облыстардың көрсеткіші берілген. 2018 жылғы көрсеткіш. Және де бұл жерде біздің өңірге келетін болсақ, Қызылорда облысы республикалық жалпы ішкі өнімнің бар болғаны 14,4% өндіреді екен. Әрине, бұл өте төменгі көрсеткіш болып саналады, себебі бүкіл облыстар бойынша ең төменгі орында біздің өңір. Ұлттық экономикада жиынтық ұлттық өнімнен бөлек,
Жиынтық өңірлік өнім деген түсінік бар. Бұл республикадағы әрбір өңірдің немесе облыстың өндірген өнімін білдіреді. Диаграммаға назар аударатын болсақ, бұл жерде Қазақстандағы маңызды қалалар мен республикалық маңызы бар облыстардың көрсеткіші берілген. 2018 жылғы көрсеткіш, және де бұл жерде біздің өңірге келетін болсақ, Қызылорда облысы республикалық жалпы ішкі өнімнің бар болғаны 14,4% өндіреді екен. Әрине, бұл өте төменгі көрсеткіш болып саналады, себебі бүкіл облыстар бойынша ең төменгі орында біздің өңір. Енді жаңа айттық қой, ұлттық экономиканың басты мақсаты экономикалық өсуге қол жеткізу болса, сол экономикалық өсуге қалай қол жеткіземіз, болашақта бағыт-бағдарды, жоспарды бізге қалай береді, не арқылы береміз. Бұл жерде біз көптеген мемлекеттік бағдарламаларды, жоспарларды, жол карталарын, стратегиялық жоспарларды негізге аламыз. Соның ішіндегі ең бастысы және бірегейі бұл Қазақстан 2050 стратегиясы болып табылады. Осы стратегияда көрсетілген бағыт-бағдар мен мақсат-міндеттерге қол жеткізу арқылы біз ұзақ мерзімді кезеңде Қазақстанның әлемдегі бәсекеге қабілетті елдердің қатарына қосылуына жұмыс жасайтын боламыз. Енді жаңа айттық қой, ұлттық экономиканың басты мақсаты экономикалық өсуге қол жеткізу болса, сол экономикалық өсуге қалай қол жеткіземіз, болашақта бағыт-бағдарды, жоспарды бізге қалай береді, не арқылы береміз. Бұл жерде біз көптеген мемлекеттік бағдарламаларды, жоспарларды, жол карталарын, стратегиялық жоспарларды негізге аламыз. Соның ішіндегі ең бастысы және бірегейі бұл Қазақстан 2050 стратегиясы болып табылады. Осы стратегияда көрсетілген бағыт-бағдар мен мақсат-міндеттерге қол жеткізу арқылы біз ұзақ мерзімді кезеңде Қазақстанның әлемдегі бәсекеге қабілетті елдердің қатарына қосылуына жұмыс жасайтын боламыз. Бүгінгі дәрісімізді тыңдағандарыңызға, назарларыңызға рахмет. Бүгінгі дәрісімізді тыңдағандарыңызға, назарларыңызға рахмет.